Украинаның дрондары Ресейдің Ярослав зауытына және Қырымдағы Фас Агро зауытына келіп дейді. Өрт шықты және көптеген Ресейдің тұрғындары осы зауытқа келген зақым туралы видео жариялап жатыр. Оны желіде анық байқауға болады. Және қазіргі күні екі ел арасындағы Украинаның дрондары көбінесе Ресейдің дрондарының санынан асып түсті деген ақпарат бар. Бірақ әрине Ресей тарапы да Украинаның барлық өңіріне күндіз-түні атқылауды тоқтатқан жоқ. Осы ретте тағы қайталап айтуға болады. Зеленский Молдоваға, одан кейін көбінесе осы таяу шығыстағы елдерге де көп барып жүргені анық. Жалпы осы Зеленскийдің Сауд Арабиясына қатысты сапарына, яғни Ирандағы ақш, Израиль, Иран арасындағы соғыс жалғасып, әлі ұзаққа баруы мүмкін деген болжамдар осы ретте айтылуда. Өйткені Біріккен Араб Әмірліктері Зеленскийді босқа шақырмайды, яғни таяу шығыстағы араб елдеріне аспанын қорғау үшін Украинаның дрондары өте қажет болуы мүмкін. Өйткені қазір Иран мен ақш арасындағы келіссөз белгілі бір шиеленіске келіп тұр. Өйткені теңіз блокадасы, екі теңіз блокадасы бар Ормұз бұғазында, және мұнай, Иран тарапы өзінің мұнайын ақштың блокадасына қатысты, ақштың теңіз блокадасына қатысты мұнайын сыртқа шығара алмай жатыр. Өйстіп жалғаса беретін болса жағдай, яғни Иран тарапы скважиналарды, яғни мұнайды жерден шығаратын дүниелерді жабуы мүмкін. Өйткені мұнайды сақтайтын орындардың бәрі толған. Бұл туралы спутникте хабарламалар, мәліметтер бар. Жалпы оны анық байқауға болады. Өйткені Иран тарапы өзінің мұнайын ары қарай шығаруға ақштың теңіз блокадасы тікелей себеп болып тұр. Сондықтан да және Аракчи осы әне-міне ақш пен Иран арасында келісім болуы мүмкін деген кезде Пәкістанға, Исламабадқа хат алып келеді. Бұл хатты оқығаннан кейін Трамп өзінің елшілерін Исламабадқа жіберуге толығымен тыйым салған. Бұл хатта не жазылуы мүмкін деген мәлімет бар. Әрине, бұл хатта генералдардың хаты болуы мүмкін. Ислам революциясының сақшылары, яғни әскери тарап ақш пен қандай да бір келісімге келуге толығымен қарсылық білдіреді. Ал сыртқы істер министрі Аракчи және Иран парламентінің спикері Галибаф деген бар. Галибаф тіпті Исламабадқа енді ұшпайтынын мәлімдепті. Яғни Галибаф өзі салмағы бар саясаткер деген, және өзі салмағы бар саясаткер деп танылады. Бірақ енді тікелей нақты тапсырманы ол бәрібірде Ислам революциясының сақшылары корпусы деп аталады. Яғни әскерлер дәл қазір режимді ұстап тұрған осы әскерлер, дәл солар осы Ирандағы халық көтерілген кезде оларды қырып салғанда осы әскерлер болатын. Сондықтан әскерлер әрине ақш пен қандай да бір келісімге келуге қарсылық танытып жатыр. Дей тұрғанмен де қазір Иран мұнайын сыртқа шығара алмайды, Иран мұнайын сата алмайды. Күніне 400 миллион доллар пайда көріп отырған, шығыны пайда көріп отырған тұсы толығымен жабылды. Сондықтан да енді және олардың өзіне үлкен шығын. Дей тұрғанмен де Иран тарапы ақштың қойып отырған 15 тармақтан тұратын талабына қарсылық танытқан. Олар ең бастысы әрине ядролық бағдарламаны да созамыз, байытылған уранды да қалдырамыз, керісінше сендер бізді атқыладыңдар, сол үшін өтемақы төлеңдер деген негізгі принцип. Және Аракчи осы Исламабадқа алып келген хаттың өзінде де осы нұсқалар жазылуы мүмкін деген болжамдар бар. Және Иранның сыртқы істер министрі Аракчи Ресейде жүр, Путинмен сөйлесіп. Әрине Иран мен Ресейдің арасы өте жақын екен белгілі. Өйткені шахет дрондары бар Украинаға. 4 жыл бойы Иранның ракетасы, Иранның шахеті атқыланып келген. Сондықтан да әрине Иран мен ақштың өте қатты дос болуы сондықтан. Және міне енді сыртқы істер министрлігі Аракчи Ресейде сапарлап жүргені босқа емес. Сонымен қатар Ресей қазір Солтүстік Кореямен өте тығыз қарым-қатынаста байланыста, және Солтүстік Кореяның әскерилерін
Путин әрине медаль тақты төстеріне, өйткені олар Курск түбегінде украиндық нацистермен, енді ол Ресей сөйтіп айтады, украиндық нацистермен жауласқан, сол батырлығы үшін деген белгі ретінде әрине солтүстік Кореяның әскерлеріне медаль тақты. Бір қызығы, Украинаға Европа көмектескен кезде, Украинаға басқа Канада сияқты, Швейцария сияқты елдер көмектескен кезде, Ресей шыж-быж болып, бұл басқа елдер, үшінші елдер Украинаға көмектесіп жатыр, бұлай болмайды деді. Бірақ өздері әрине жаңағы солтүстік Корея болсын, басқа елдердің, Иран болсын, тікелей көмегін алып келе жатқанына міне 5-ші жыл болған. Сондықтан әрі қарайда Украина Ресейдің барлық зауытын, Ярослав қана емес, Фосагро ғана емес, жалпы химиялық зауытын, қандай да бар қаруға қатысы бар зауытты, мұнайға қатысы бар зауытты, мұнайға қатысы бар порттарды әлі де атқылай береді деген ойдамын. Қазір Ресейдің өз ішінде билікке қарсы наразылық байқалады. Сондықтан да бас пропагандист Соловьев 1917 жылғы жаңағы ішкі бунт болуы мүмкін деп күдіктенеді. Ол тегін емес. Өйткені қазір интернеттің өшірілуіне байланысты және осы көптеген қысым, сөз бостандығы бәрі біртіндеп өше бастағаннан кейін әрине ресейліктер билігіне қарсылық танытып жатқан сияқты. Z-блогерлердің өзі де соңғы кезде Украинамен ұзаққа созылып кеткен соғыстың еш мәні жоқ екенін көріп отыр. Сондықтан да тікелей тіпті әскерилердің өзі Путинге қарсы жазба жариялап, бұл соғыстың шынымен де ешқандай мәні жоқ деген мағынада сөз арнап жатыр. Әрине Ресейге тек қана күштің тілін түсінеді, оны Украина өте жақсы біледі, және Иран мен ақш-тың арасында ұзаққа созылуы мүмкін. Сондықтан да ол Сауд Арабиясына барып жүр, өзінің дрондарын сатып жүр. Екі жақтан да шиеленіс менің ойымша әлі тоқтамайды, жалғаса береді, тіпті ұзаққа жалғасуы әбден мүмкін. Енді Иранның мұнайын ақш тарапы тек қана Ормұз бұғазында порттап жатқан жоқ, Үнді мұхитында да Иранның мұнай танкерлерін ұстап алып, барынша экономикалық қысымды қазір күшейтетін сияқты. Өйткені Иран тарапы да ақшқа қарсы экономикалық қысымды, яғни өзінің көрші елдеріне, Сауд Арабиясына, Бахрейн, Қатар, Біріккен Араб Әмірліктері, Сауд Арабиясының территориясында орналасқан ақш-тың әскери базаларын атқылау арқылы, тек қана ақш-тың әскери базалары ғана емес, қонақ үйге де келіп түсті Иранның оқтары, және әуежайды да қираты, тіпті Түркияның жеріне дейін ұшып барды, Әзербайжан. Сондықтан да әрине ары қарайда бір-біріне барынша экономикалық қысымды үдете беруі мүмкін. Және Иран тарапы да бір қызығы, ақш тарапы да қалай да ішкі бірлікті, мысалы ақш тарапы Иранның билік жүйесі әне-міне кризисқа келеді деп үміттенеді. Өйткені Галибаф басқаша сөйлейді, Аракчи басқа жаққа тартады, азаматтық қозғалыс басқа жақта, және Ислам революциясының сақшылар корпусы, яғни барлық осы соғысқа жауап беретін әскери мүмкіндігі бар корпус басқа жақ, яғни төрт жақтан билік тартысы болып режим құлайды деп сенеді. Ал Иран тарапы керісінше ақш, оның ішінде Трамптың беделі күннен күнге түсіп бара жатыр. Трамп өтірік айтады, Трампқа халық сенбейді, Трамптың билігіне қарсы миллиондаған адам алаңға шықты. Яғни ақш-тың өз ішінде, өз билігінің ішінде ыдырауы мүмкін деген сәтті күтіп отыр. Ол шынымен де солай болуы мүмкін, өйткені ақш-тың Трампқа қарсы Американың өз ішінде оның беделіне қарсы, және Трамптың соңғы уақытта шынымен де беделінің түсіп жатқаны анық. Менің ойымша осы білесіздер, қонақ үйде ақш-тың тілшілерін жинап отырған кеште Трампқа оқ атылды деген ақпарат тарады. Бірақ қазірдің өзінде өзінің журналистері бұның бәрі қойылым екенін анық жазуда. Өйткені және бір қызығы, осы атысқа қатысты Трамп сұхбат берген өзінің журналистеріне.
сол кезде мен нашақор емеспін, мен зорлықшы емеспін деп өзін ақтайды, және журналист керемет сұрақ қояды. Сонда сіз бұл атысты өзіңізге қарсы қабылдадыңыз, өзіңіз деп ойлап қалдыңыз ба деп. Шынымен де ол сұрақтың астында үлкен мән жатыр. Ол Трамп ақтала жөнеледі, өзінің ешқандай да зорлықшы емес екенін, нашақор емес екенін, бұл адам неге сендер сондай жаусыңдар, жаман адамсыңдар деп өзін ақтала жөнелген кезде, журналист оны ұстап алады осы жерінен. Сен сонда өзіңе қарсы атылған оқ деп ойладың ба? Ал негізінде ол адам 31 жастағы ұстаз деп айтып жатыр бақ беттерінде. Шынымен де оқтың тікелей Трампқа қарсы атылмаған, керісінше Трамптың шенеуніктеріне қарсы атылған о баста жариялаған еді. Енді мұның бәрі қойылым деп ойлаймын, өйткені оның алдында Трамптың беделі түсе бастаған кезде құлақпен әңгіме болған, құлаққа атқан, кейін ол құлақта ешқандай шырамның іздері жоқ, оның бәрі қойылым екені тағы анықталды. Енді міне тағы, сондықтан да Иран тарапы әрине өте қатты бақылап отыр. Бәлкім Трамптың одан әрі беделі түсе береді. Иранға қарсы соғыс оның шынымен де ешқандай да оған плюс әкелген жоқ, ешқандай да көзір әкелген жоқ, Трамптың сөзімен айтатын болсақ. Ал енді Украина-Ресей арасы бұдан да ушыға түседі деп ойлаймын. Қазір Украина Зеленский босқа, Европада да және Сауд Арабиясында да босқа жүрген жоқ. Европадан көлемді ақша алды. Әрі қарай технологияға, техникаға қаржы құя береді. Қазірдің өзінде майдан шебінде Украинаның әскерлері жоқ, дрондары бар. Ал Ресей технология жағынан сәл артта қалып тұрғаны бүгін анықталды, және оның дрондары қазір кем өндіріледі Украинаға қарағанда. Сондықтан да зауыттарын қорғауға олардың әуе күштері ПВО-сы өте аз. ПВО-ның бәрі Путиннің Валдайдағы үйінің жанында тұр. Сондықтан да әрі қарай қазір зауыт пен мұнай порттары әлі де атқылана береді. Мен сіздерге мұны міндетті түрде айтып тұрамын. Каналыма жазылып қойыңыздар өтініш, және комментарийларыңызды қалдырыңыздар. Ана тілдегі, қазақ тілдегі ақпараттың алға жылжуына бір кісі болып бәріміз ат салысайық. Ал мен сіздерге келесі кездескенше деймін.